Өзім дегенде өгізде қара күшім бар, әлбетте. Менікі, осы маған керегау дегенде қайғайсымыз болмасын барымызды, жанымызды саламыз. Ондай кезде шаруа тұндырмақ түгілі олқы-солқы адамның өзі жинақталады. Өйткені өзінің қамы. Сайып келгенде бұл да өзімшілдіктің бір бейнесі. Кеде ол қазақтың қанында ғана бар қасиет па деп те ойлайсың. Өзге елдерге қарасаң, бірігіп жұмылып жатады, ортақ іс тындырып жатады, тамсанасың. Сәлематсыздар ма? Бүгін біз кәсібін нәсіп еткен отандық бизнес құрылымдары турасында сөз қозғамақпыз. Қазақстан тәуелсіздік алған тұстан нарықтық қатынасты таңдады. Нарық деген ол алып сатарлық деп түсіндік көбіміз. Ала сөмке арқалағанды кәсіпкер көрдік, шыны керек әлі де ол түсінік бар. Халық күнкөріс қамышын қолынан келгенін жасап отыр. Араларында ойында самғаған бизнес жоспарларында іске асырып жатқандар да бар. Бізде дайын өнім өндіріп отырған кәсіпкерлер туралы айтып көрсетуді жөн деп таптық. Экономикасы дамыған елдердің бәрін қарайтын болсақ, оларда жаңағы шағын және орта бизнестің ұлттық өнімдегі өнімі 60%-дан кем болмайды. Сол кезде ғана жаңа экономиканы тұрақты деп саналады. Мемлекет әрекет етуге талпынған кәсіпкерлерге көмек көрсетуге ниетті. Үйренгенің өзіңе жақсы, істегенің маған жақсы демекші, дайын өнім шығаратын сектордың жетілген экономикаға да оң әсерін береді. Шикізат көздеріне негізделген ел экономикасының мынау жағдайында отандық кәсіпкерлер үшін тындыра шаруа жетеді. Саны 17 миллион, бұл енді нарыққа онша көп емес. Ал бірақ қасымызда мынау алып мемлекеттер бар. Ресей Федерациясы бар, мына жақта Қытай Республикасы бар. Олардың нарығы енді өте үлкен. Қытайда 1,5 миллиард адам тұрады. Олардың бәрі тамақ ішу керек, олардың бәрі киім кию керек. Сондықтан мынау Қытай Республикасының нарығы бізге ол үлкен бір потенциалдық жаңа нарық. Сол жерге шығу үшін жаңа жұмыс істеуіміз керек. Мынау Ресей Федерациясының нарығына шығу үшін жұмыс істеуіміз керек. Ал ол үшін біз өзіміздің әр мынау бизнесменнің өзінің бәсекелестілігін жаңағы ұлғайтуымыз керек. Ал Еуразиялық экономикалық одаққа енген 5 мемлекеттің нарығы 200 миллион халық екенін ескерсек, бір болмаса біріне жарар тауар шығаруға болады. Таңертең жаюдан басталады. Ермек Байкенттің қызметі пішу. Үлкен қарыста орама танып ішпес бұрын алдымен жайып алу керек, ал ол үшін қара күш қажет. Тек Астанадағы Ютария тігін заводында ауыр жұмыстың бәрін машина жасайды. Ені 1,50, ұзындығы 4,10. 120 қабат болады қазір, сол 120 қабат жайылып болғаннан кейін автоматты лазерлік қондырғыға апарылады. Бүгінгі тапсырыс бойынша зауыт әскерлердің қысқа тоны мен шалбарын тігіп жатыр. Компьютерге киімнің электронды сұлбасы енгізілген, ол тез әрі ықшамды түрде пішіп береді. Бір істі бастау қиын ғой, біз сенсеңіздер 5 адаммен шағын ғана бөлмеде цех болып ашылдық. Тапсырыс берушіде көп болған жоқ. Мен жиған тергенімді барымды салып тәуекелге бардым. Сол кезде армандайтынмын. Шіркін, үлкен компанияларға көптеп киім тігетін күнім қашан болады екен деп. Міне арманым орындалды. Бүгінде Қорғаныс министрлігінің тапсырысын орындап отырмын. Осыдан 13 жыл бұрын Жезқазған қаласында кішігірім цех болып жұмысын бастаған кәсіпорын бүгінде Астанадағы ірі бизнес құрылымдарының бірі. Қазір қарамағында 600 жұмысшысы бар, 350-дей түрлі тігін тоқыма машинасы бар. Өндіріс орны жылына 400 мың дана киім тігіп отыр. Кәсіпорын басшылығы тапсырыс болса жылына 1 миллион дана киім кешек тігіп берер шамам бар дейді. Қазір әскери киімдер тігеміз, костюмдар. Мына істеп жатқаным қолымдағы қалтаның үстінде қалтаның несіне жауып тұратын қалатын деп аталады. 250-200 қалай бізге крой келеді, соны бітіруге тырысам кешкі сағат 6-ға дейін.
Өміргүл Жұқанқызының зауытқа жұмысқа орналасқанына 4-5 айдың жүзі. Бұған дейін жер-жерде еңбек етіп, бұйырған напақасын тауып жүрді. Тек үш баланың анасы бір күнде жұмыссыз қалды. 46 жасында қайта жаңа мамандықты игеруге жол картасы 2020 бағдарламасы септігін тигізді. Үш күн ғана жұмыссыз үйде отырдым, іздеп отырдым. Сосын неге жұмыссыздыққа барып тіркеліп, мен жұмыс қарауым керек деп сол жерден білдім да, осылай курс болайын деп отырған екенін біліп, сонымен осында келдім. Еңбек етсең, емерсің деп білетін Өміргүл сияқты тек мына залда 80 жұмысшы отыр. Бәрінің тілеуі бір, тапсырыстың болғаны, яғни сұрау болса, жұмыста болады. Оқу жылының алдында атана мектеп формасын іздеп ақырады. Әдетте оны кеш тауып жатамыз. Ал Астанадағы мына тігін цехында мектеп формасының түр-түрі бар. Қалауын айтсаңыз, тігіп береді. Болашағы бар кәсіпорын ретінде зауыт осы жылы Астанадағы экономикалық аймақтан жер алып, үлкен ғимарат тұрғызды. Мемлекеттің индустриалды инновациялық даму жоспарына еніп, даму қоры арқылы ұсынған несиелерді де игерді. Мақсаты енді экспортқа шығу. Арнайы экономика аймақтан біріншіден жаңағы тегін сол жерді алуға болады. Ол 10 жыл ішінде жаңағы тегін неге беріледі. Сол жерді алып, оның инфрақұрылымының бәрі тартылған. Екіншіден сол арнайы экономикалық аймақтың ішінде олар көп түрлі жаңағы салықтан босатылады. Ол мынау жер салығы бар, мүлік салығы бар. Атамекен кәсіпкерлер палатасы мәліметіне сүйенсек, Астанада орналасқан арнайы экономикалық аймақта жер алып өндіріс ашу үшін 100 бизнес құрылымы тіркеліпті. Олардың нақ жұмыс істеп жатқаны 65. Отандық бизнесті дамыту үшін құрылған палата ақпаратынша елімізде 1,5 миллионнан астам шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі бар. Олардың 85%-ы нақты жұмыс істеп жатыр екен. Онда жұмыспен қамтылғандардың саны да әжептәуір. Өндірілген өнім көлемі де бірталай. Солай бола тұра, былтырдан бері Қазақстанның Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен тауар айналымы 19%-ға азайған. Атамекен кәсіпкерлер палатасы мәліметінде көрсеткендей, Қазақстанның Беларусь Республикасына экспорт көлемі 2 есеге, ал Ресейге 11%-ға түскен. Шағын және орта бизнестің ішінде экспортқа жаңа шығарып жатқан, олар пайызы онша көп емес. Америка құрама штаттарында 50%-ға дейін жетеді. Германияда да жаңағы 50-55% қателеспесем. Сондықтан біз осыны ұлғайтуымыз керек. Мынау мінекей күрем, осыны дайын күйінде қазір витринаға береміз. Мына жерде нан жасап жатырмыз. Ашылғанына 2 жыл болған мына кондитерлік келген мейманына пеште піскен ыстық нан ұсынады. Ас атасын ғана емес, тәттінің түр-түрін табасыз. Біздің ең бірінші мақсатымыз үйдегідей дайындау. Мысалы үшін үлкен пирогқа 500 грамм ет керек болса, біз сол таза 500 грамм етті саламыз. Сондықтан үлкен пирог шығарғанға. Шағын кондитерлік дәмханада 12 адам еңбек етеді. Осы уақытқа қалыптасқан келімді, кетімді тұрақты меймандары бар. Сапаға жұмыс істеуге тырысамыз, дейді аспазшы. Сол ынталары ақталғандай да. Таяуда қалалық әкімдіктен құрылған комиссия экспо меймандарына ұсынылатын меймандхана дәмханалардың қатарында бұларды енгізіпті. Жақсылықтың жемісі деп ойлаймын. Біздің жұмыс берушіміздің бізге деген дұрыс көзқарасы. Сондықтан осы жерде істеп жатырмыз. Біз кондитерлікті де үйренеміз, пекерлікті де, нанды да, ланч береміз, бәрін үйреніп жатырмыз. Сондықтан маған ол тәжірибе. Ас адамның арқауы, ежелден ғұламалар ішкен тамағыңа орай адамның түр әлпеті мінез құлқы қалыптасатын дәлелдеген. Қазақта да дастархан жаю, ас беру мәдениеті бар. Тек уақытпен ол сәл өзгеріп келеді. Бүгінде бір жат жұрттық тағамдарға ынтықпыз. Тирамису, эклер, алмани ірімшік қосылған штрудель. Қазір бұлар экзотика емес, дәміне әбден үйренді. Кәсіп еткен құрғалмас. Қандай кәсіп болмасын, оның астарында ерен еңбек жатыр. Қыруар қаржы жұмсалды. Ақыр соңында соның бәрі ақталса, игіде. Бүгінге айтарымыз осы. Біздің бағдарламаларымыздың бұрынғы сандарын 24 кезет арнасының электронды сайтынан таба аласыздар. Сау болыңыздар.